بسم الله الرحمن الرحيم إنا dört elifke أعطيناك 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 لغة كريمز أعطيناك الكوثر кейбіргісілер осы жерде أعطيناك الكوثر яғни мына екеуінің арасын жалғаймын деп сондай бір кіні екі рет оқып жібереді أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر мында н одан кейін ха әрпінің үстіне н бар وانحر إن شانئك هو лыға кіреміз هو الأبتر صدق الله العظيم Каусар сүресі пайдалы болсын.